Сансыратқан салмақ. Мен туғанда 4 кило 800 грамм болып дүниеге келіппін. Тамақ ішуім тәп-тәуір болып, ауырып, сырқамаппын. Күйеуге 17 жасымда шыққанда, салмағым бар болғаны 52 кило бопты. Ал алғаш босана салып, салмағым асып, екіншіме аяғым ауыр болғанда, 136 килоны есеңгіретіппін. Семіріп, салмағымның артқанына шыдай алмай, алғаш күйеуім безіп кетті. Одан іле-шала үйдегі атам мен апам кетіп тынды. Ойпыр-ай, не көрінгенін 1,5 центнер салмағымның сықыр-тықырына көндіге алмай, үйдегі тарақан атаулы тып-типыл болып, қызығы көрші көлемде қоныс аударып көзін құртты. Семіз адам тойымсыз емес пе? Үйдегі тамақ атаулыны тақ-тұқ ете берген соң, ең сенімді серігім итім де бір-ақ күнде ізім қайым болды. Өзімді өзім қолға алып, тамақты тыйып, шектеп, спортпен шұғылданып көріп едім, нәтиже бермеді. Сөйтіп жүріп, мұнымның бірден бір жолы Склет атты медициналық орталықта екенін естіп біліп, ойланбастан сол орталықтан табылып, соның талап-тілегіне бас ұрдым. Нәтиже беріп, алғашқы 20 күнде бірден 40 кило салмағым сылынып қалды. Склет атына заты сай мекеме екен. Еш қинамастан-ақ сансыратқан салмағымды ұршықша үйіріп, азақ айда ойпыр-ай, сенерімді де, сенбесімді де білмеймін. Денсаулығыма еш зиян келмей-ақ, артық ауыз етімнен арылып, бұрынғы қалпымда болып, бұлтыңдап шыға келдім. Склеттің ем-шипасынан соң бірден күйеуім қайтып келді. Түсіністікпен оны кешірдім. Алысқа кете қоймапты. Атам мен апам да қара көрсетті. Итім де құйрығын бұлғаңдатып келіп тұр. Арып ашыған, құдды ол да Склет орталығында болғандай кіргізіп алдым. Көршілер де кіріп шықты. Кете қойған жоқпыз, саяжайда болдық дейді. Ең аяғы ас үйден жортып жүрген тарақандарды көріп, көңілім босап, мұныма 1000 да бір шүкіршілік айттым.